Теңіз түбіндегі інжу маржандай қасиетті қазақ сөзінің құпиясы тылсым, құнары мол. Астарлап айтқан бір ауыз сөздің құдіреті, азуын айға білеген арыстанның айбатын тоқтатып, азуыны ымыраға көндірген. Ендеше, сөз қадырын өз қадырын деп білген ұлтымыздың ұлағатын ұстанып, сөз асылын тереңнен теребірейік. Армысыздар, сіздермен бірге маржан сөз хабары және мен толқын қабылша. Интеллектуалды хабарымызды бастамас бұрын, әуелі оның шартымен таныстырып өтейін. Ойынға екі топ қатса да, әр топта екі ойыншыдан болады, ойынымыз төрт кезеңнен тұрады. Сайысымыздың алғашқы кезеңі сөз маржанын терсеңіз деп аталады. Бұл сайыста сіздер белгілі бір сөзге мақал мәтел құрастыруға, немесе мен айтқан мақалдың жалғасын табуға тиісті боласыздар. Ойынымыздың екінші кезеңі ақылдың кені халықта деп аталады. Бұл кезеңде сіздер бір минуттың ішінде берілген 10 сауалға жылдам әрі ұтқыр жауап беріп, өз ұпай сандарыңызды арттыруға мүмкіндіктеріңіз бар. Сайысымыздың үшінші кезеңі жекпе-жек сайысы деп аталады. Атау айқындап тұрғандай, бұл сайыста екі топ бір-бірімен жекпе-жек тілдесіп, өздері алып келген қазақтың көне сөздерінің мәнін, мағынасын түсіндіреді. Сайысымыздың соңғы шешуші кезеңі сұлу сөздің сиқыры деп аталады. Аталмыш сайыста сіздер мониторға берілген тұрақты сөз тіркестерінің мағынасын түсіндіріп, дұрыс сөйлем құрап беруге тиісті боласыздар. Сайыс шарты түсінікті болса, бүгінгі сайысқа қатысушы топтармен таныс болсақ. Тұран тобының ойыншылары Айғаным Құрмашева және де Айдар Сайлауов. Келесі Алаш тобының ойыншылары Шерніяз Жалғасбекұлы және де Бекзат Аманов. Бүгінгі сайысқа қазылық етуші сайысымыздың сарапшысы Ләззат Абайқызы Ортаева. Облыстық тілдерді оқыту орталығының әдіскері, мемлекеттік тіл маманы. Сонымен сөз маржанын теруге дайын болсаңыздар, бүгінгі сайысты бастаймыз. Сіздерге сәттілік. Алғашқы кезеңіміз сөз маржанын терсеңіз. Сіздерге ұсынатын алғашқы мақал: ұлтарақтай болса да ата қоныс жер қымбат. Жалғасы: ат төбеліндей болса да туып өскен ел қымбат, дейді біздің қазақ. Бұл жалпы туған жердің қадірін ұғындыруға бағытталған даналық қағидаттарымыздың бірі. Келесі мақал: ат басына күн туса, ауыздығымен су ішер. Айдар: ер басына күн туса, толарсақтан саз кешер. Ер басына күн туса, етігімен су кешер, дейді біздің қазақ. Қабылдаймыз. Келесі: қарағайға қарап тал өсер. Шерніяз: әкесіне қарап ұл өсер. Қатарына қарап бала өсер, дейді біздің халқымызда. Ойын сарапшысы, құрметті ойын сарапшысы, жалпы бүгінгі сайыста дұрыс бұрыс жауапты немесе жете қабыл болған сәттерді өзіңіз тиісті бағалармен ұпай санын нақтылап отырасыз. Төртінші мақалға да келіп жеттік. Жалғыз ағаш пана болмас. Жалғыз бие саба болмас. Бәрекелді. Дұрыс жауап. Келесі: ақ сауыттың жағасы бар, жеңі жоқ. Жақсы адамның ашуы бар, кегі жоқ. Шын жақсының ашуы бар, кегі жоқ, дейді біздің ұлтымыз. Бәрекелді. Қабылданды. Алтыншы мақалға келіп жеттік. Атың барда жер таны желіп жүріп. Асың барда ел таны беріп жүріп. Бәрекелді. Қабылдаймыз. Жетінші: ас қадырын білмеген аштан өледі. Шерніяз: ат қадырын білмеген жолда қалады. Бәрекелді. Жарайсыңдар. Мінекей, алғашқы кезеңіміз көзді ашып жұмғанша өте шықты. Енді алғашқы кезеңнің жауабын, дұрыс жауаптарын белгілеп отырсыз деген сенімдемін. Олай болса, екінші кезеңге көшеміз. Ақылдың кені халықта. Ақылдың кені халықта кезеңінде жоғарыда айтып өткенімдей, мен сіздерге белгілі бір тиісті халқымыздың даналық қағидаттарына байланысты сауалдарды жолдаймын. Сіздер ұтқыр жылдам жауап беріп, ұпай сандарын арттыруға тиістісіздер. Алғашқы сауал: ер жігіттің үш жолдасын атаңыз. Айғаным: құмай тазы, қыран бүркіт. Құмай тазы, қыран жирен мылтық. Жүйрік ат деген біздің халқымызда. Келесі: жебе салатын сауыт қалай аталады? Қорамсақ. Қорамсақ деп аталады.
халқымыздың ауыз біршілік қақындағы қағидасы. Шерніяз. Төртеу түгел болса, төбеде келеді, алтау болса, ауызда келеді. Бәрекелді. Жалпы, ымыра бірлікке, ынтымаққа негізделген тамаша қағидаттардың бірі. Төртінші сауал, бес қонақ. Айдар. Бес қонақ. Бес күн желді, бес қонақ деп атаған. Бес күн соғатын желді, бес қонақ деп атаған екен. Жел құйын дақпырт. Жел құйын дақпырт деген ол жел сөз, қадір сөз сөз. Алқашпа әңгімелерді, сонда дақпырт сөздер. Алқашты хабарды жел құйын дақпырт деп айтады екен. Бәрекелді. Алтыншы сауал. Жолаяқ дегеніміз Шерніяз, жолаяқ деген. Жолаяқ деген жолға шығар алдында өзінің айналасына берілетін ас, сый сияпат. Бәрекелді. Жалпы жол жүрушілер ұзақ жолға шықпас бұрын жақындарымен жора жолдастарына дастархан жайып қазан асқан, мұны жолаяқ деп атаған екен. Сегізінші сауалымыз, қой тісін қайраса қандай болжам жасалынған? Шерніяз. Дауыл болады, күнге қуайыс болады дегенге. Иә, дауыл болады, немесе боран соғады деген болжам жасалынған. Жалпы біздің қазақ күн райына, аспан жер құбылыстарына қарап келесі күннің синоптикалық болжамын жасай білген данышпандығымен де өзге халықтардан артық. Тағы бір сауал. Жас босанған әйелге арнайы мал сойылып берілетін тағамның түрі. Айғаным? Құлжа. Жоқ, қателесесіз. Бұл қалжа деп аталған екен. Соңғы сауал. Тізені құшақтауға болмайды. Тыйым сөзінің мәнісі не? Шерніяз. Тізе құшақтау қазақта жалғыздықтың белгісі ретінде, жалғыз қаласың деп тыйым салатын болған тізені құшақтауға. Сондай ырым әлі де күнде бар. Жападан жалғыз қаласың, қу тіземді құшақтама деп ырымдайды, тыйымдайды, иә? Бәрекелді, мінекей. Тағы да әп сәтте жылдамдықпен ойынымыздың екінші кезеңінде біз тәмамдадық. Енді алғашқы екі кезеңде қайтып ұпай санын арттырды, қайтып белсенділікпен көзге түсті деген сауалдың жауабын ойын сарапшы өзіңізден білетін боламыз. Бүгінгі Маржан сөз хабарының қатысушылары екі топ сайысқа түсіп отырған Алаш және Тұран топтары. Тұран топ алда келе жатыр 38 ұпаймен, Алаш 29 ұпаймен. Алашта алға шығады деген үміт бар, алда шешуші кезеңдер. Рахмет. Иә, күтеміз, үміт күтеміз. Мінекей, алғашқы екі сайыстың нәтижесінде анықтап, бағамдап үлгердік. Енді келесі кезеңдерде Алаш тобы сіздерге мен сәттілікті, жылдамдықты тілер едім. Енді әрине сайыс болған соң бұл жерде бақшабыма, бапшабыма деген және бар. Олай болса ойынымыздың үшінші кезеңіне де келіп жеттік. Жекпе-жек сайысы. Атау айқындап тұрғандай, бұл сында екі топ бір-бірмен жекпе-жек тілдесіп, өздері алып келген қазақтың көне сөздерінің мәнін, мағынасын түсіндіруге тиісті. Ендеше ұпай саны бойынша алда тұрған Тұран тобы сөз кезегі өздеріңізде. Менің Алаш тобына жасыратын сөзім көксүңгі деген сөз. Бұл сөз қандай мағына береді? Көксүңгі сөзінің мағынасын табуға тиіс. Ойлануға бір минут уақыттарыңыз бар. Бір-бірлеріңізбен ақылдасып. Біздің топтың жауабы дайын. Көксүңгі деп қазақ жаңбырдан кейінгі өсімдіктің бетіне қатқан мұзды атаған. Яғни көк ол өсімдік, сүңгі деп жаңбырдан қатқан мұзды айтамыз. Яғни қосқанда өсімдіктің бетіне қатқан мұз, көксүңгі. Жауапқа қанағаттанасыздар ма? Дұрыс жауап берді. Олай болса Алаш тобы өздеріңіздің алып келген көне сөздеріңізді ұсынуға мүмкіндіктеріңіз бар. Біз Тұран тобына алып келген сөзіміз пәруана. Жалпы Нұртөре Жүсіп ағамыз мағынасын тарқатып кең қолдандырып жүрген, яғни көнерген сөздерінің қатарына жататын пәруана сөзін ұсынғымыз келеді. Пәруана сөзінің мағынасы. Пәруана деген сөз, мысалы қазақта кеңпейілді, ақ көңіл, ашық деген мағыналар бар, сол пәруана деген сол мағынада, ақ көңіл. Жауапқа қанағаттанамыз, өздеріңіз толықтырасыздар ма? Дұрыс, пәруана пейіліңнен айналдым деп өлеңіз жолдарында келетіндей, қарсыластарымыз дұрыс жауап берді, яғни кіршіксіз, таза пейіліңнен
деген мағынада пайдаланылады. Кіршіксіз, алғаусыз, ниетті бағымдайтын адамның болмысына тән қандай да бір пейілдің тазалығын аңғартатын сөздің бірі екені. Бәрекелді. Олай болса, келесі Тұран тобы екінші нұсқа сөздеріңізді ұсыныңыздар. Алаш тобына әкелген сөзіміз майқана. Майқана дегеніміз не? Әзір ме? Әзір, Бекзат. Бекзат? Біздің ойымызша майхана дегеніз азық түлік қоятын қойма. Сіздердің бағамдауыңызша қойманы майхана деп атаған екен, азық түлік қоятын. Қанағаттанамыз ба жауапқа? Жоқ, біздің толықтырып айта өтсек, майхана дегеніміз қазақ ауылдарында жастар кешке таманғы уақытта әртүрлі ойындар ойнайды, ұлттық, мысалы ақсүйек, алтыбақан секілді. Сол кезде кейбір қыздар, жігіттер тұмаға тұйық болып келеді, сол ойынға қатыспай үйде оңашаланып отырады, сол адамдарды майхана деп атайды. Тамаша. Біздің Тұран тобына әкелген екінші көнерген сөзіміз дағара. Дағара деген сөздің мағынасын айтып өтсеңіздер. Дағара сөзінің мағынасы. Жауаптарыңыз дайын ба? Менің ойымша, дағара деген сөз жылқы малының бір әбзел сияқты құралы. Сіз солай бағамдайсыз. Жауап. Өздір шауып айтыңыздар? Дағара дегеніміз темір, болат темірден жасалған ыдыс, омен кір жуған, малдарға су берген, сол мақсатта қолданған құралы. Қазақтың ыдыс. Көне сөздерінің бірі е. Кейінгі кездері осы сөзді дағарадай кейін деп те қолданысқа енгізіп жүргендерін құлағымыз шалып қалады, әрине үлкендеріміздің. Мінекей тағы бір жылдамдықпен ойынымыздың үшінші кезеңінде біз тәмамдап үлгердік. Енді соңғы шешуші кезеңіміз алда қалды. Екі топқа да сәттілік серік болғай. Сұлу сөздің сиқырына кезек береміз. Бұл кезеңде жоғарыда айтып өткенімдей, шарты бойынша екі топ мониторға берілген қазақтың тұрақты сөз тіркестерінің мағынасын айтып, дұрыс сөйлем құрап беруге тиісті. Алғашқы сөзді экранға ұсынамыз. Алтын күрек. Алтын күрек дегеніміз үй тұрмысында қолданылатын күректі алтын күрек деп атаймыз. Мысалы, қар күреу кезінде қолданылады. Алтын күрек деп көктемде қарды алатын желді айтқан екен біздің қазақ. Сөйлем құрап көріңіз. Мен құрап берейін сөйлемді осы топ мүшесі ретінде. Ызғырық аязда үй алдындағы омба қарды адамның көмегін ұстап алтын күрек жел ысырып әкетті. Бәрекелді, қабылдайық. Келесі тұрақты сөз тіркесіне назар аударыңыздар. Ала қанат қар. Бұл жерде ала қанат қар деп, жалпы көктемдік құбылыс, қардың кей бөлігі еріп, кей бөлігі ермей жатқан, яғни ала жерді ала қанат қар деп атаймыз. Ақтаңдағы жер қар ала құла еріген жерді осылай ала қанат қар деп атаған екен. Сөйлем құрап көріңіз. Қазақтың алғашқы мерекесі Наурыз келсе де, кей жерлері қардың кей бөлігі ерінбей, жер ала қанат қарға айналды. Қар болды. Қабылдайық, бәрекелді. Үшінші тұрақты сөз тіркесі. Желдің өті. Желдің өті деп, адамның қарама қарсы бетін желдің қарама қарсы оққан кезде біз желдің өтіне шығып кетті қой деп айтады. Желдің қарама қарсы өтін, желдің өті деп айтамыз. Жалпы желге қарсы бетті, желдің өтінде қалдым деп айтып жатамыз. Сөйлем құрап көріңіз. Аттылы адам аяқ жолда желдің өтінде қалып, тоңып қалды деп айтуға болады. Қабылдап көрейік. Төртінші, құйын жүріс. Құйын жүріс деп, бұл жерде адамның жүрісін айтып тұр, яғни тез жүреді, асығып жүреді деген мағынада. Енді құрайтын сөйлеміне келсек, ұйқыдан кеш тұрғанына байланысты сабаққа кешігіп, құйын жүріске салды. Құйын жүріспен жүрді. Тамаша.
Жалпы, аса шапшандықпен жүруді, осы жүрістің жылдамдығын мегзейтін бір әдемі тіркестердің бірі екене. Бесінші тұрақты сөз тіркесі. Суық сөз. Бұл жерде суық сөз деп, жағымсыз хабарды айтады. Жалпы айтқанда дұрыс емес сөзді, өзіне жақпаған сөзді суық сөз деп қабылдайды адам. Енді құрайтын сөйленіміз төбесінен жай түскендей болып суық сөз естіді. Абыржып қалды. Бәрекелді. Жалпы жағымсыз жаманат хабарды халқымыз бір ауыз ғана суық сөз деп мегзеген екен. Соңғы тұрақты сөз тіркесі жел жетпес. Айдар? Жел... Айтып көрші. Жел жетпес деп, тұрақты сөз тіркесі ол өте алыс аймақ, ол жерге... Жылдамдық жел жетпес. Айтады, екінші кейде ол адам жылдан несетін болса, жүйрік ат болса, оған желде жете алмайтын жүйрік деп айтып жатады. Осылай екі көп мағына қолданады. Ұшқыр жүйрік деген мағынасында бағамдайық. Сөйлем құрап көріңіз. Құлагер бұл додада желден жеткіп, жел жетпес жылдамдықпен додадан озық шықты. Құлагер жылқыға байланысты айтылады дейді. Бәрекелді, қабылдаймыз. Неке көзді ашып жұмғанша бүгінгі сайысымызда өз мәресіне жетіп үлгерді. Енді осы бүгінгі сайыста қай топ жеңіске жақындады, қай топ жеңіс тұғырынан көрінді деген сауалдардың жауабын біз қазір ойын сарапшысынан білетін боламыз. Бүгінгі маржан сөз интеллектуалдық ойына өз мәресіне жетті, ойын өте тартысты, жақсы өтті. Екі топта дайындықпен келгені байқалады, алайда бақшаба ма бапшаба дейме дегендей бір топ алға шығуға тиіс. Сол алаш тобы 49 ұпаймен белсенділік танытып кішкене қалыс қалдыңыздар. Жеңімпаз Тұран тобы 58 ұпаймен алға шықты. Құтты болсын. Енді бүгінгі ойынға қатысушыларды марапаттайық сертификаттарыңызбен. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының Қызылорда облыстық филиалы сертификаты мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылған маржан сөз интеллектуалдық телеойындар бағдарламасында белсенділік танытқаны үшін Бекзат Аманов марапатталады. Құтты болсын. Дәл осындай мәтінде сертификат Шерняз Жалғасбекұлы марапатталады. Болашақ дүр жырау деймін. Шерния жыраудың артында. Ал енді бүгінгі ойынымыздың жеңімпаздары Айдар Сайлау жеңісіңізбен марапатталасыз. Құтты болсын. Айғаным Құрмашева марапатталады. Мәрекелді. Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады. Бүгінгі ойынға қатысқан, атсалысқан баршаңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Ардақты ағайын, сөз қадірін өз қадіріңізбен қашанда қатар ұстайық, амандықта жүздескенше.